қазы сойып пісіреді, бірақ оған қосып жер не тұзы не наны болмайды. Сосын жарлы кісі ойланып отырып әйеліне айтады: мүмкін бұл қазды апарып ханға сыйлармын дейді. Әйелі сөйтсе деп оны шығарып салады. Жаңағы жарлы кісі ханға барып: тақсыр хан дейді, мынау іске сыйлығым азда болса көптей көріңіз дейді. Хан: рахмет сізге, ал енді сіз бұны менің отбасыма бөліп беріңіз дейді. Ханның отбасында хан және оның әйелі, екі баласы және де екі қызы болады. Барлығы алтыда. Жарлы кісі отырады да қаздың басын кесіп ханның алдына қояды: бұл сізге лайық дейді. Ал бас мойынсыз ханымсыз болмайды, сондықтан ханымға мойын деп мойын кесіп береді. Екі ұлына қаздың екі аяғын кесіп: сендер атаның жолын қуып ісін басасыңдар, сондықтан сендерге аяқ лайық дейді. Одан кейін екі қанатын кесіп екі қызына береді: сендер жат жұрттыққа жаратылғансыңдар, ертең бойжеткеннен кейін ата-ананың қасында қалмай ұшып кетесіңдер, сондықтан сендерге қаздың екі қанаты деп қыздарға береді. Ал жарлы қонақ болса, кеудесі жарлыға қалмақ деп қаздың бар етін өзінің жанына қояды. Хан жарлының әділ бөлісіне өте қатты қуанады. Ол ырза болып жарлы кісіні тамаққа тойдырып, сый-сияпатын беріп үйіне шығарып салады. Мұны бір кісі естіп, жарлы бір қыз апарып, ханнан мұнша сыйлық алған несі, мен одан кеммін бе деп жарлы кісіні қызғанады. Сөйтеді де ол ханға 5 қаз апарып пісіріп береді. Хан: әкелгеніңізге рахмет, бірақ мұны менің отбасыма теңдей бөліп бере аласың ба дейді. Жаңағы кісі былай ойланады, бірақ теңдей бөліп бере алмайды. Одан кейін хан алдындағы жарлы кісіні шақырып: мынаны маған теңдей бөліп бер дейді. Жарлы кісі бір қазды алып хан мен ханымға ұстады: мынау сізге, сіздер енді үшеу болыңыздар дейді. Одан кейін тағы бір қазды алып екі баласына береді: мынау сізге, енді сіздер де үшеу болыңыздар дейді. Одан кейін тағы бір қазды алып екі қызға береді: міне сіздер де үшеу болыңыздар дейді. Өзіне екі қазды алып қалады да: міне мен де үшеу